мемлекеттік қызметке барамын, үлкен мемлекеттік лауазым иеленемін дейтін кез келген Қазақстан Республикасының азаматы мемлекеттің тілін ол жетік меңгеруді өзінің міндеті санау керек. Біз оған бір жағынан оны қоғамда талап ету керек. Қоғам оны талап етуге толық қақысы бар. Өйткені ол мемлекеттің тілін меңгермей тұрып, мемлекеттің тілінде өзінің ең негізгі заңмен бекітілген мәртебесі бар тілінде сөйлемей тұрып, мемлекеттік қызметші болудың өзі нонсенс қой, енді ақыл асылмайды. Сондықтан бұл мәселені айтып отырғаныңыз дұрыс. Оның парламентте ондай басшылардан талап етіп жатқанда мен орынды деп санаймын. Енді алдағы уақытта біздің министрлердің жаңағы негізгі құрамы сол мемлекеттік тілді білетін халықпен мемлекеттің өз тілінде қарым-қатынас жасай алатын, сөйлей алатын, елдің алдына шығып қағазға қарамай кез келген Қазақстан Республикасының азаматына мемлекеттің тілінде еркін жауап бере алатын адамдардың министр, әкім болған дұрыс деп ойлаймыз. Оған ешқандай талас жоқ. Ол мемлекет тілді білетін қызметкер ол тілді ғана білмейді. Оның ұлттық болмысы болады. Иә, тілді біліп тұрғаннан кейін тілдің ар жағында сол тілді туғызған, сол тілде сөйлейтін, сол тілде ойлайтын халық тұр. Иә, халық тұр, иә. Ол халықтың тілін білмесеңіз, мына қазіргі біздің ғылым тілінде де мәдениетаралық коммуникация дейді. Сіз халықтың мәдениетін жанын түсінем десеңіз, оның міндетті түрде тілін білуіңіз керек. Тілін білсеңіз, кез келген сол тілде сөйлейтін адамның жүрегіне жол табасыз. Оның жан дүниесін түсінесіз. Әлбетте. Оның ар жағындағы жаңа менталитетін, мәдени ерекшелігін, таным түсінігін түсінгеннен кейін сіз басшы ретінде онымен еркін сөйлесе аласыз, және сіздің беделіңіз де биік, жоғары болады. Дұрыс айтасыз. Сонсыз болмайды.